Қайырлы уақыт, құрметті әріптестер. Бүгін біз топтық жұмыстарды қалай ұсына аламыз, топтық жұмыстар арқылы балалардың қандай қабілетін дамытамыз, сол туралы талқыласақ. Топтық жұмыстарды ұйымдастырудағы ең үздік әдістердің бірі жұптық немесе топтық пікірталас әдісі. Бұл әдіс оқушылардың сыни ойлау, коммуникация және командалық жұмыс дағдыларын дамытады. Сонымен қатар, оқушыларды әрқайсысының өз пікірін білдіріп, бірлесе жұмыс істей отырып топтық шешім қабылдауға үйретеді. Төменде мен бірнеше топпен бірге жұмыс атқаруға болатын бірнеше әдістер талдап, сол туралы қай уақытта, қай сабақта, қай тақырыпта қолдансақ болады, соған тоқталып өтетін боламын. Жалпы биылғы АНХ бойынша топтық жұмысты міндетті демеген, сонда да көптеген мұғалімдер топтық жұмысты қолданамыз. Неліктен балалар топта бірге жұмыс істеу үшін және қызықты әртүрлі әдістер, командалық жұмыстар жасау үшін біз топтық жұмыстарды ұсынамыз. Біріншісі пазл әдісі. Бұл әдіс оқушыларды кішігірім топтарға бөліп, әр топқа белгілі бір тақырыптың бөлігі беріледі. Әр топ өз бөлігін зерттеп, ақпаратты меңгеріп алады. Содан кейін топтар басқа топ мүшелерімен бөлісіп, барлық ақпаратты біріктіріп, толық түсінік қалыптастырады. Одан кейінгі ұсынылатын әдіс бұл рөлдік ойындар. Бұл әдісте оқушылар түрлі рөлдерді ойнап, белгілі бір жағдайды немесе мәселені талқылайды. Рөлдер нақты тұлғалар немесе абстрактылы рөлдер болуы мүмкін. Бұл әдістің қызықтылығы оқушылар нақты рөлде әрекет ете отырып, тақырыпты тереңірек түсінеді, және бұл әдіс тұлғалық дамуды, өзара түсінікті нығайтады және де сын тұрғысынан ойлауды дамытатын болады. Яғни бұл жерде топ мүшелері мұғалім болып, болмаса мұғалім мен оқушы болып, болмаса сот пен адвокат болып, яғни белгілі бір тақырыпты дебат ретінде болсын ұсынып, тақырыпты абстрактылы түрде, яғни жан-жақты түрде қамтып, соған өз пікірлерін, өз ойларын білдіріп, жұмыс жасай алады. Бұл әдісті пайдаланған кезде кішкене 3-4 болмаса ортаңғы топ сыныптарына пайдалансаңыздар болады. Және де үшіншісі бәрімізге таныс миға шабуыл әдісі. Оқушылар бұл мәселені немесе сұраққа байланысты өз ойларын еркін түрде айтады, ал мұғалім барлығын жазып алады. Бұл әдіс идеяларды ашық түрде талқылауға мүмкіндік береді. Бұл әдістің қызықты жағы оқушылар өз пікірлерін еркін түрде білдіреді, ал кейін оларды талқылап, ең тиімді шешімдер мен идеяларды анықтауға мүмкіндік береді. Топ мүшелерінің идеяларының әртүрлілігі топтың шығармашылығын арттыратын болады. Одан кейінгі әдіс кейс стади әдісі. Мәселелік жағдайды талқылау. Бұл әдіс бойынша оқушылар нақты өмірлік немесе теориялық мәселені талқылайды. Топтар мәселені шешу үшін түрлі көзқарастар мен шешімдерді ұсынады. Қызықтылығы оқушылар нақты мәселелерді шешуге тырысады. Бұл олардың талдау қабілеттерін арттыратын болады. Әңгіме картасы әдісі. Бұл әдісте оқушылар белгілі бір оқиға немесе тақырып бойынша өздерінің ойларын жоспарлайды. Сызбалар немесе диаграмма арқылы идеяларын визуалды түрде ұсына алады. Қызықтылығы оқушылар идеяларын түрлі тәсілдермен көрсетіп, визуализация жасау арқылы топта бірге отырып, күрделі ақпаратты тиімді түсінетін болады. Яғни бірінің түсінбеген бірі толықтырады, әлде біліп тұрған материалды басқасы арқылы толықтырып, өз идеяларын ұсынып, күрделі тақырыпты сол топта талдап, талқылай алатын болады. Аталып ұсынылған әдістерді әрбір мұғалім өз қалауы, оқушылардың деңгейі, түсінігі бойынша, тиімділігі бойынша және кабинетіндегі жабдықтарға байланысты әртүрлі етіп өзгертіп, өз қалауы бойынша жұмыс жасай алады. Және де топтық жұмыста ең бастысы топтық жұмысты ең басты бағалауында барлық топ мүшесінің бірге жұмыс істеп, яғни бағаны әділ түрде алуын қамтамасыз ету керек деп санаймын. Топтық жұмыста бала басқа топ мүшесімен командалық жұмыс жасай алады, басқаның ойын тыңдауды үйренеді, басқамен әділетті түрде қарым-қатынасқа түсетін болады. Қорытынды: әр әдіс өзінде тиімді және қызықты болуы мүмкін.
бірақ джигсаф әдісі топтық жұмыста ақпаратты жинақтап барлық қатысушылардың белсенді жұмыс істеуіне ықпал ететін болады